Құрметті көрермен, біз сайлау барысын баяндауда одан әрі жалғастырамыз. Сайлау жаңғыруға, жаңаруға бел байлау. Бүгін Елорда уақытымен 7:00-де еліміз бойынша 9994 сайлау учаскесі. Бұған қоса шет мемлекеттердегі Қазақстан өкілдіктері жанындағы 17 сайлау учаскесінде дауыс беру басталды. Қазақстан Республикасы орталық сайлау комиссиясының ақпарынша шетелдердегі тағы 49 сайлау учаскесінде дауыс беру сағат белдеу бойынша ескере отырып жүргізіледі. Қазақстандықтар жаңа таңды жаңа үмітпен қарсы алды. Бүгін тәуелсіз ел тарихында парламент мәжілісінің 7-ші сайлауы. Жетісулықтарда дауыс беруге асық. Таңғы сағат 7 Алматы облысы бойынша 1053 сайлау учаскесі есігін айқара ашты. Алматы облысы ірі әкімшілік аймақ, 2 миллион 73 мыңнан аса адам бар. 1 миллион 400 мыңға жуығы дауыс беру құқығына ие. Олардың 129 мың 641-і Талдықорған қаласының тұрғындары. Облыс орталығында сайлау учаскесінің саны 58. Бірі жоғары оқу орнында әрі Жетісу мемлекеттік университетінде. Таңмен таласа келген алғашқы сайлаушылар да зиялы қауым өкілдері. Міне, жасым 80-ден асық бетті. 18 жасымдан бері қарай ылғайда осы сайлауға қатынасып жүрмін. Дауысты беру керек, үйде отырмау керек. Ол сіздің құқыңыз. Барлығыңыз келу керек, беру керек. Қандай әлгі үйде отырып, шай ішіп отырып айтқан әңгіме ол бөлек. Ол үйде қалсын. А мына халыққа жасалып отырған нәрсенің барлығына атсалысу керек. Міне, жақсы жағынан атсалысу керек. Түн көңілімен, ниетіменен. Бүгін еліміз үшін шешуші сәт, мұна жаңадан сайланатын депутаттар құрамы, әсіресе мұна 30%-ға жоқ жастар келеді, жаңа леп, жаңа өзгерістер әкеледі деген мен, біз мұна аға буын өкілдері соған сенімдіміз. Әрдайым солай болсын, еліміз өркендеуіне, барлық осы сайланған депутаттар өздерінің сайлаушыларының жаңа аманатын абыройымен орындайды, мен сенемін. Ерекшелігі сайлау соңғы 16 жылда бірінші рет кезектен тыс емес конституциялық мерзімінде өтті. Елеңдетіп көпті. Өкілеттік мерзімі аяқталуына 2 ай қалды. Жаңалығы бұл сайлауда әйелдер мен жастар үшін 30%-дық квота бар. Соңғылары 29 жасқа дейін. Әрі бұрын жергілікті сайлауларда бір мандаттық жүйе болды. Яки қалаған кандидатына дауыс берді жұрт. Бұл жолы партиялық тізімдер бойынша. Біздің 979 сайлау учаскемізде 2125 сайлаушы тіркелген. 9,5-ға 168 сайлаушы дауыс беріп кетті. Сайлау бәрі ойдағыдай жақсы, ешқандай бұзушылық жоқ, жақсы өтіп жатыр. Сайлау учаскемізде 5 байқаушы қатысып отыр. Бәрі тәртібімен өтіп жатыр. Жалпы халықтың белсенділігі байқалады. Жалпы республика аумағы мен өзге елдердегісін қосқанда 10060 сайлау учаскесі бар. Оның 66-сы 51 шетелде. 12 миллионға жуық отандасымыз дауыс беруге құқылы. Ал депутаттық мандаттан 5 партия үмітті. Олар Нұр Отан, Ауыл, Адал, Ақжол және Қазақстанның халық партиясы. Ал сайлауда саяси белсенділік жағынан жетісулықтар көш басында келеді. Түскі сағат 12-де Алматы облысының әкімі Амандық Баталов та жұбайы Бағда Өтеғұлқызы мен өз учаскесіне келді. Таңдаулы барын жасап, көппен бірге дауыс берді. Біздің сайлау учаскеміз 974-ші сайлау учаскесі. Ильяс Жансүгіров атындағы мәдениет сарайында орналасқан. Біздің сайлаушылар тізімі 2559 адам. Оның 61-і 18-ге толған қыз-жігіттер. Түскі 12-ге дейін 44-те 2%-бен дауыс берілді. Алматы облысының әкімі Амандық Баталов жұбайымен біздің тізімде 731-732 болып дауыс берді. Сен саясатпен айналыспасаң, саясат сенімен айналысады деген афоризм бар. Сондықтан сайлау барысын үйде долбарлап даурығысып отырмай, сайлауға келіңіздер ағайын. Бүгін әр дауыс маңызды. Гүлжанат Бақылжанова, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы.
Қаратал киелі мекен, береке бірлік бесігіндей, көп ұлтты 43 этнос өкілі тұрады. Сондықтан ауданның үлкен кішісі болашақ депутаттарға сенім артып отыр. Олар аймақ тұрғындарының экономикалық әлеуметтік және құқықтық мәселелерін шешу ғана емес, ұлтаралық келісімен бірлікті сақтауға атсалысуы тиіс. Сайлау комиссиясындағылар сайлау заңынан бөлек санитарлық қауіпсіздік нормаларын қатаң сақтауға міндетті. Бұл ережелер сайлау учаскесіне келген әрбір дауыс берушіге түсіндіріледі. Таңертеңнен бастап түс көзілдіске дейін әр учаскеге келіп жатқанның дені орта жастағылар мен зейнеткерлер. Олар сайлауға бірінші рет қатысып отырған жоқ, жауапкершілікті ерекше сезінеді. Халқымызға лайықты адамдарды кандидатқа сайлап отырмыз. Сол біздің азаматтарымыздың, еліміздің үмітін ақтасын. Біздің аудан үшін, біздің осы Қазақстан үшін еңбек етіп жүрген жастар, қай партия болсын, әйтеуір осы біздің азаматтарымыз, біздің жастан еміз оқысыларды еңбек етіп атыр, еңбектеріне жеміс тілейм. Биыл аймақта алғаш рет дауыс беруші көп. Кіл жастың тізімге тіркелгені 370. Мен өз таңдауымды жасадым, сайлаудағы алғашқы қадамым, аздап толқыдым. Әйткенмен менің ойымша әр қазақстандық елертең үшін сайлауға қатысу қажет. Еш заң бұзушылық тіркелген жоқ. Бұл тәуелсіз және әр партия атынан қатысқан бақылаушылар пікірі. Мәселе нөмірі 258-ші сайлау учаскесінде 6 бақылаушы отыр. Партиясына атынан бақылаушы болам. Жарты күн ішінде менің ойымша сайлау әділ өтіп жатыр. Барлық сайлаушы берушілер дистанция сақтап, өзіңіз білесіз, пандемия кезіндегі бәріміз маскамен, соны бәрін бақылап, ешқандай ақаулықтар немесе басқа да заңбұзушылықтар байқалмады. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі мен жер-жердегі мәслихат депутаттарын сайлауға Қаратал ауданында 30 мыңға жуық сайлаушы қатысуда. Оның 2377-сі нөмірі 528-ші сайлау учаскесінде дауыс береді. Бұл аймақтағы ең үлкен участок. Жалпы Үштөбе қаласы облыстағы ең ірі аудан орталығы саналады. Сондықтан да жергілікті билік сайлаушылар мен комиссия мүшелерін ақысыз тасымалдау үшін арнайы 4 автобус бөлген. Бүгінде мына сайлаушылардың белсенділігі өте жоғары ауданымызда. Бірақ ертең кішкене суықтау болды, бірақ қазір мінекей түске қарай белсенділігі өте жоғары. Үлкені кішісі болып бәрі келіп жатыр, дауыстарын беріп жатыр. Бүгінде аудан бойынша бүкіл 37 сайлау учаскесінде 238 адам үйде беруге дауыс беруге өтініш білдірген болатын. Бүгінде 122 адам тіркелді аудан бойынша. Сенімді өкілдер бар, байқаушылар бар, олармен бәрі бірге осы сайлау комиссия жұмыстарын атқарып жатыр. Жалпы Қаратал ауданында бұл сайлауға дауыс беруге 29804 сайлаушы тіркелген. Қазірге дейін соның 70% дауыс берді. Электораттың қалған бөлігі сағат кешкі 20:00-ге дейін өз таңдауын жасайды. Жазира Исаева, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Сайлауға жауапкершілікпен қарады. Кербұлақ ауданының тұрғындары да өз таңдауын жасады. Кезекті парламент мәжілісімен мәслихат сайлауына саяси белсенділікпен атсалысты. Кербұлақ аграрлаудан тәуелсіздіктің 30 жылдығын айтарлықтай жетістіктермен қарсы алды. 2020 жылы пандемияға қарамастан ауыл шаруашылық саласында 39 миллиард 189 миллион теңгеден аса сомаға өнім өндірді. Егістік алқаптары 5000 гектарға артты. Мемлекеттік қолдау арқасында агроөнеркәсіп кешені ілгерілеп келеді. Мәжілістің жаңа құрамына ауыл мен ауыл шаруашылығына жанашыр азаматтар барса, нұр үстіне нұр болар еді, дейді Баясыл Ақпасов. Саланың майталманы, Кербұлақ ауданының құрметті азаматы. Ол Майтөбе ет ауыл шаруашылық өндірістік кооперативінің төрағасы. Ерте келіп таңдауын жасады. Ел тағдыры үшін жауапты кезеңде үйде бейғам жату қылмысқа тең, дейді. Саяси науқанды жақсы түсініп, өздерін таңдауын жасайды деп ойлаймын. Құдай Алла Тағала мына елімізді мына жаман індеттен аман алып шықса екен деп ойлаймыз. Мына көп партиялы елдің өздері халықтың алдында берген уәделерін орындап, тәуелсіздігіміз тұғырлы болса екен, еліміз аман, жұртымыз тыныш болса екен, бәрін осы саяси додалы мерекемен құттықтаймын. Ауданда 59 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Оның біреуі жабық, Сарыөзектегі әскери гарнизон. Әскерилер де сайлау талаптары шеңберінде дауыс берді. Айта кетейік, ауданда халық саны 50 мыңға жуықтаған. 15 ауылдық округ бар. Сайлаушылар саны 30 780 мың адам. Түске дейін олардың жартысынан көбі дауыс беріп үлгерген.
Түске дейін Кербұлақ ауданындағы саяси шараны баяндаған әріптесім дәл қазір Қапшағай қаласына жетті. Сол аумақтағы жағдаймен танысайық. Мадина, сөз кезегі өзіңде. Қапшағайда саяси науқан қалай өтіп жатыр? Рахмет, Алмат. Біз Қапшағай қаласына жаңа ғана келдік. Мұнда да сайлау қызу жүріп жатқан сынды. 60 мыңнан аса тұрғыны бар шаһарда 33 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. 935-ші соның бірі. Сарапшылардың айтуынша, тұрғындар белсенділік танытуда. Таңғы сағат 7-ден 3 мыңнан аса адам дауыс беріп үлгерген. Айта кетейік, әр учаскеде санитарлық талаптар қатаң сақталуда. Ал дауыс беру процесін шаһар бойынша 200-ден аса бақылаушы қадағалап отыр. Қазір олардан осы уақытқа дейін құқық бұзушылық тіркелген, тіркелмегендігін сұрап білейік. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Қалай өтіп жатыр осы уақытқа дейін құқық бұзушылықтар тіркелді ме? Осы учаскенің 935-ші сайлау учаскесі осы уақытқа дейін 100-ден астам адам келіп дауысын беріп жатыр. Ешқандай осы уақытқа дейін ешқандай қауіпті болған жоқ. Адамдар ақырындап келіп, заң бойынша дауысын беріп жатыр. Қапшағай отандық туризмнің бетке ұстар нүктелерінің бірі. Елбасы тапсырма бергелі демалыс ойын-сауық бизнесі тоқтаусыз дамып келеді. Жасанды көл қала құтына айналды. Жағалауындағы демалыс орындар көбейді. Қызмет көрсету сапасы артты. Былтыр санитарлық талаппен 85 нысан жұмыс істеді. 270 мыңға жуық демалушы тыныққан. 158 миллион теңгеден аса кіріс кірді. Парламенттің төменгі палатасы тарапынан шағын және орта бизнеске әлі де тың жаңа заңдар қажет дейді сайлаушы Дарын Сейдахметов. Ол да бүгін өз таңдауын жасады. Әр азаматша сайлауға келіп дауыс беруге парыз деп өзім санаймын. Өйткені жас кәсіпкер ретінде әр адам өзінен бастау керек. Сондықтан бүгінгі күнге отбасымен осы сайлау учаскесіне келіп өз дауысымды бердім. Менде әзірге бар ақпарат осы. Алмат, Қапшағай мен Кербұлақтағы сайлау барысы қалыпты. Елең етерлік жаңалықтар болса қосымша хабарлай жатармыз. Рахмет, Мадина. Ал құрметті көрермен, біз сіздерге тағы естеріңізге сала кетейік. Жетісу телеарнасының бүгінгі сайлауға арналған арнайы шығарылымы тікелей эфирде өтіп жатыр әр 3 сағат сайын. Мұнан кейінгісі сағат 19:00-де түнгі сағат 22:30-ға дейін біздің арнамыз қосулы болсын.